maskalda kayda uçtun pırpırla bey. Sazım kaldı sebeydim men begündi bu kılda bey. Kara bağır maskalda kay kere kay. Sirep kalan toğayga kamık badep kümüllü. Sayısız aydın ışın sol qayğı qanğıp kelgen şürege külge pana bolmayday. Uyağa sayısız aydın ışın sol qayğı qanğıp kelgen şürege külge pana bolmayday. Öz bozağan bul jerdin tawı qırı belesi a. Босағасын басқаға тастай мекен о несі ай. Қара бауыр қасқалдағай кере қай. Сиреп қалған тоғайға қамық па деп көңіл Uyağa sayısız aydın ışın sol qayğı qanğıp kelgen şürege külge pana bolmayday. Uyağa sayısız aydın ışın sol qayğı qanğıp kelgen şürege külge pana bolmayday. Uyağa sayısız aydın ışın sol qayğı qanğıp kelgen şürege külge pana bolmayday. Uyağa sayısız aydın ışın sol qayğı qanğıp kelgen şürege külge pana bolmayday. Uyağa sayısız aydın ışın sol qayğı qanğıp kelgen şürege külge pana bolmayday. Қара бауыр қасқалдақ кері қайт, ұя қалса иесіз айдын үшін сол қайғы, қаңғып келген жүрегей елге пана болмайды дейді. Расымен де бұл образына айтылғанмен бұл сол кездегі саясаттың бір көрінісі еді. Бұл әннің сөзін жазған өзіміздің белгілі ақын ағамыз Есенғали Раушанов. Оқысымен енді біз байланысқа шыққан едік, әттен мұна хабарымызға келе алмады, дегенмен де бір интервью беріп жерген еді. Сол құс, сол құс томашадай ғана, сөз кішкентай ғана, сол мұна өзінің туған айдын сұмдық жақсы көреді. Тіпті қаған қысты күні қарайшы, сіз сол айдында жүреді. Ала сізбен біз мақтайтын аққу, сізбен біз мақтайтын ләйлек, дегелек тұрна, оның барлық қалмайды, оның жылы жаққа шығып кетеді. Амына қазақтың қара бауыр қасқалдағы, өзі маңдайында қасқа болады аппақ, сол туған жерін қимай қалады. Маған сол кішкентай ғана құстың отанға деген, туған жерге деген керемет сүйіспеншілігі ұнайды. Шынын айтқан кезде мен кішкене қымсынып, ұялып жүретім. Мен ұялту қиын, бірақ мен соған ұялатын себебім ол соншалықты бір керемет көркем дүние болу емес еді. Бағы жанып кетті деп айттым ғой. Сондықтан халқымыз соны жақсы көрді, әлі күнге дейін айтады. Әлі менің көз алдымда сол анау 90 оқиғасында алдағы алаңға шығып халық үшін, қазақ үшін, ұлт үшін деп жүрген қазақтың ұлдарынан бұрын қазақтың қарагөз қыздарын ойлаймын. Солар менің көз алдымда тұрады. Солардың қыршынынан кеткені, оқудан шыққаны, болашақ өміріндегі өмірінің тұрақсыз белгілі бір жағдайда соның кесірінен жақсы семья құралмағаны,
Osunun barlığı benim göz aldımda turadı. Demek, Karabağır Kaskaldak əni aytılğanda nemese onun sözü qalay jazıldı degen kezde menin oyumda turatın keremet patriottuktan görü ana Kazaktın qayran kızlarının kırşın qıyılğan ömürleri. Sol üçin men onu aytpaydınım da sodan көп осы мына сендерге сұхбат бермеймін деп жүрдім ғой. Соған сұхбат бермеуге тырысатырмын да содан ол менің өмірімдегі бір кере сондай бір көңілсіз бір кезең. Оны мен мүмкіндігінше еске алмауға тырысамын. Қалай болған жағдайда да сол халықтың ерлігі деп бағалаған дұрыс шығар деп ойлаймын